1100 kvadrat kilometr. Terеңлігі 64-66 метр аралығында. Олума Дұз қорының мұдары 12 миллиард 800 миллион тоннадан асылам. Дұздың 98% толық пайдалану үшін жарамлы. Дұз кәні менен сода заводының арасы болса, 53 километрді құрайды. Бұл аралық транспорт қызметі үшін оғада арзанға түседі. Бұл кәндегі Дұздың мұдары жылына 100 мың тонна сода ішлеп шығаратығын завод үшін бірнеше 100 жыллар қызмет ететінінің әпуайы есаплалар менен де білуге болады. Сода іслеп шығару үшін жарыр болған екінші шикізат бұл хәк тасы. Республика пайтақтының Құбылас шығысында жарасқан Жамансай хәк тасы кәні бұл талапты толық қанатландыра алады. 90% шикізаты өндірістен онша ұзақта жараспаған бұндай шариғат республика үшін оғада көп пайда келтіретіғыны табиғи. Завод құрылысы жедел пәтпенен басланып кетті. Заводтың ең соңғы орынлаушысы компаниясының құрылысшылары болып,
Олар Өзбекстан мамлекетінің бұйыртпасы менен бұл істі ақырына жеткеріп, заводты іске қосты. Көптен күткен қоңырат сода заводы 2006 жылы август айында жұмыс бастады. Завод жылына 160 мың тонна хлорлы натрий тұзын пайдаланатын болса, соған шамалас, яғни 153 мың тонна хектасын жұмсайды. Әммесі болып, 1000 тонналық үлеске тең болған аммиак суын Науаи азот һәм Шыршықтағы химия заводы жеткеріп береді. Завод мемлекетіміз ғаресіздігінен кейін қолға алынған ең ірі құрылысылардың бірі болды. Технологиялық жойба бойынша өндіріс 1 минутта тоқтауы мүмкін емес. 1200-ге жақын адам бұл кархананың жұмысын тәртіптестіру, белгілі маман қанегелерінен үлкен шеберлік һәм көркемдестірушілікті талап етеді. Заводтағы әмме цехлар техникалық саррас өлшемдерге сай, үзіліспесіз әрекетте болады. 1 тонна кальцийленген сода ішіліп шығару үшін 1 тонна 550 килограмм техникалық тұз талап етіледі. Кәннен автомашиналар жәрдемінде вагонларға тиелген тұзлар заводтағы тикарғы цехлардың бірі болған тұз майдалаушы цехқа келіп түседі. Карханада ұсыған теңіз 5 цех бар. Олардың және бірі хәк майдалаушы цех. Әр 1 тонна соданы істеп шығару барасында бұл цех 1 тонна 450 килограмм хәктасын майдалап береді. Заводта олыма 14 цех бір-бірі менен ізбе-ізлікте жұмыс істейді. Олардың бесеуі тикарғы қызметлерді атқарса,